Сәлем, достар, бізде Барбар арнасына қош келдіңіздер. Сіздермен бірге достар, мен Айша, менің каналыма қош келдіңіздер. Достар, және бүгінгі менің видеом өте қызықты болады, себебі бүгін менде влог. И және де бұл влог менің қызыл аттестатыма арналады. Неге десеңіздер? Короче, бүгін біз нағашыларымызбен бірге қызыл аттестатты жууға баратын боламыз. Мен қазір асығып тұрмын негізі, сіздерге видео түсіріп тұрмын. Сол үшін давайте қазір мына аттестатты жуамыз, кафеге барамыз. Сосын бәрін сіздерге көрсетемін. Ехиндин. Все, достар, осмем видео бастаем. Алтыш это некобы бастаем, и let's get так. Достар, біз уже келдік. Но біз настолько на детских, а мы взрослые. Осында өте күшті вид қараңыздар. Мухамеджан келді, кстати. Мухамеджан жұмыстан келді, жұмыс жасап. И, короче, қараңыздар, Мухамеджан зарплатасы 3000 теңге. Сондай теңгемен берген ғой. Мухамеджан просто так келген жоқ вообще-то. Ақша алып келді. Короче, ана жерде еще гендер подиво отыр, короче. Мен көтеріп, көтеріп жатырмын. Мына жерде Дархан. Тебе, конечно. Даже мне вот это қатты сушка с кеватыр просто. Вот. Что у тебя все буквально, блин? Мне достар бізге фри келді. Пока что фри и кетчуп. Ой, и кола еще. Вот. Мяхта хразер ешкім жоқ па? Мяхта бәрі бар. Дархан, қалай саған фри ұнады ма? Иә. Саған ұнады ма фри? Күшті ма, жаман ба? Күшті? Иә. Молодец. Қараңыздар, бізге енді помидормен пицца келді, короче. Біреу, екеу, и ана же кетпен. Фатима там с мясом есть, если что. Біз, короче, төртінші этаждамыз. И қазір астына түсіп бара тұрып, қараңыздар, цвет, кто там, вообще люди кушают. Сол. Обычный жері. Ну, значит, он дай. Ну, здесь, короче, обычный томах посидит. Ой, да, обычный томах сапал. Короче, сын не зарываем, он тупо спит просто. Сейчас у меня детский жилье оратор, баллар у них не жилье. Ема. Мухамеджан, что вы тут делаете? Трэш, вы кто? Значит, баллар тулатор на сайте. Фатима, она их была белит, она бас хорошо лон по сути, но поменяли. Достар, короче, біз ботамен бірге далаға шықтық, просто жүріп қайтуға. Мамамды, ой, Мустафа, мамам, мама Мустафаны алды, короче. И қазір біз просто жүріміз. Пока что біздің қасымызда гендер патио отыр, солықта да барлығы сояқта. И вот, мамды. Почему? Если все кормить не е? Что это? Ну блин, нормально же. Короче, без магазин я нас, мне надо и магнит долго. Вот а ты не будешь? Я буду, я только другой хочу. Знаешь же барон? Как бы. Боже. Ой, что это? Почему не поняла? Ну, битирашек. Мило? Битирашек мороженое. Достар, прикиньте, бізде болды. Қараңыздар, барлығын жеп тастады. Вообще дым болмады, прикиньте, просто отырдық и қайттық вот. Енді қазір үйге. Достар, все, біз шықтық. Айбай, аяғым ауыр отыр ғой. Біз үйге келдік. Ужас, мен қатты шаршап тұрмын, прям ұйқым келатыр. Жаңа машинада болған кезде мен чуть ұйықтап қала жаздадым. Но қазір мен ұйықтасам, мен түнде ұйықтамайтынымды біліп, специально ұйықтамадым, сондықтан да мен өлейін деп тұрмын қазір. Біз күтетін назарына светті жағып тастайық. Өте күшті освещение береді қазір, қараңыздар комнатаға. Опа! Чотам, чотам. Қазір сағат бізде 22:57. И бізге еще қараңыздар. Мынандай нәрсе берген. Да. Короче, достар, мынандай нәрсе берді бізге, маған или үйге, білмеймін, короче, осындай.
Боталар мерси бир жерде. Бүгүн энди короче мен өзүмдүн кызыл аттестатымды жуудум. Кадимистерге акшаларды анау папамдын, мамамдын берген бүкүлүн азыр көрсөтүн боламан. Мага не чыгып кеткен? Кайтадан бетме ишачка? Достор. Енді біз менің аттестатым жайлы кішкене подробнее айтып кетейік. Себебі мен жаңа басында айтып үлгермедім, өйткені мен, короче, өте асығып тұрмын да. Себебі мен қақсыда бүкіл отбасым именно мені күтті, сондықтан мен тезірек жинауым керек болған. Сол үшін айтып үлгермедім. Енді қараңыздар, біз осында аттестат, мен кім білмейді, кім мені бірінші рет көріп тұр. Мен 9-шы сыныпты бітірдім, және де бірінші сыныптан бері, короче, негізі достар еще андай сұрақтар болды, типа, сен 7-шы сыныпта 3-тер болды ғой, там 4-тер болды ғой, қалай сен қызыл алып кеттің деп. Короче, бізде мектепте 8-ші сыныптың барлық 90-дары мен қорытындыларының барлығы 5 болса, ой, жүз жоқ, 8-ші сыныптың тек жылдықтары ғана саналады. Менде жылдықтардың барлығы 5 болды. Және де маған, короче, типа, үздік деген бір диплом берген. Ал 9-ші сыныптың барлығы 90-дары да и жылдықтары да 5 болған кезде ғана осында аттестат береді. Менде 7-ші сыныпта мен өте жаман оқығам. Өте жаман деп айтамын мен де. Менде 3 болмаған жылдықта, но вот 90-дықта менде бірнеше 3-тер болған, 4-3 па сондай бірнеше 3-тер болған. Себебі мен ол кезде Алматыға енді көшіп келгенмін. Және де жаңа апайлар, 7-ші сыныпта өте көп андай жаңа сабақтар басталады. И мен вообще дым түсінбей, достарым жоқ, вообще ешкім білмеймін. И бүкіл апайлар мені, короче, типа танымайды еще барлығы. Сондықтан да мен, короче, 3-терім көп болды. Мені мынандай деп ойлады барлығы. Сондықтан да сондай болды. Но потом 8-ші сыныпта мен жақсырақ білді. Мен хотя бы бір нәрсе білетінімді білді, сондықтан да маған уже нормально бағалар қоя бастады, мен де оқи бастадым, сондықтан да 8-ші сыныпта менде жылдықтардың бәрі 5 болды, и 9-ші сыныпта мен на полную вообще оқыдым, и каким-то образом мынандай алып кеттім, типа. Короче, мне, мен ішін көрсетпей ақ қояйын, бүйтіп қана көрсете саламын, қараңыздар, Қазақстан Республикасы аттестат, барлығы 5, ішінде просто енді папамның аты жазылған, сол үшін көрсетпей ақ қояйын. Вот. Көрсетіп қояйыншы тағы да аты келіп қалды. И короче, қараңыздар, $100. Бұны маған папам берді. $100 ол неше примерно? Ұмытып қалдым мен. 40,000 ба? Ну короче, 40,000 деп есептей берейік. Мен есімде жоқ просто неше екенін. Ну вот, папамның атынан осындай 100,000. Ойбай, $100. Андай. Мен маған бірінші доллармен не сыйлық беріп тұр, еще в шокемін. Вот. И енді нағашыларымның несіне келейік. Нағашыларым маған уже беріп қойған бұрында. Қараңыздар, мынандай ақша. Бұл жерде 600,000 теңге болған. Қазір менде 400,000, себебі мен оған бір нәрсе алып қойғанмын. Или 400. Ну, короче, мынандай білмеймін неше, но мен бірнеше ақшаны, короче, бірнеше 100,000 бітті. Телефонға құрып тастадым. Мен жаңа телефонға түсіріватым. Жаңа телефонға 2 апта болып кеткен. Ну вот, менің бұрынғы видеоларымнан қарасаңыздар түсінесіздер. Мен телефонға сол ақшаларымды құртқанмын. Мына жерде қазір примерно 400 ба, 300 ба, сондай бір нәрсе. Сондықтан да мен енді оған не аламын десеңіздер, ертең бір магазиндерге барып, короче, киім аламын. Тағы да еще тағы да бір күш нәрсе аламын, но оны сіздерге пока что айтпаймын. Себебі айтсам не очень болып қалады, сіздерге интрига болмайды. Сондықтан да пока что айтпаймын, но өте күшті нәрсе. Сіздер көрсеңіздер в шоке боласыздар не алғанымды. Сондықтан да пока что. Но жақын арада, достар, менде міндетті түрде осыдан не шығады, этот влог шығады, шопинг. Себебі мен ертең уже барып киімдер алуға тұрсам, себебі менде вообще гардеробым қап-қара, қазір жанып тұр дала, ал мен қап-қара Wednesday болып жүргім келмейді. Вот, достар, осындай. Вот, и мерси деп. Все, достар, енді осымен менің видеом аяқталды. Барлық менің нағашыларыма, келген туыстарыма, жақындарыма, достарыма, бәріңізге рахмет. Мені құттықтап жатсыздар. Және де ең бірінші очередь сіздерге көп-көп рахмет осы видеоны до конца көргендеріңізге. Бәріңізді қатты-қатты жақсы көремін. Енді достар, ең бірінші демей қояйын. Конечно, Аллаға,
сосын атанама, сосын сіздерге, сосын ағашыларма, сосын достарма, сосын жақындарма, короче, бәріне общий рахмет, мен сіздерді қатты жақсы көрем. Ой, болса, міндетті түрде, енді соңына дейін көп жатсыздар ғой, достар, енді. Міндетті түрде лайк басып, иә, мен каналыма тіркеліп, сөйтіп кетіңіздер енді. Все же сіздерге видео ұнады, до конца көрдіңіздер, сондықтан да мен сіздерден тоже, ну, қолдау күтемін. Ой, болса, бәріңізге рахмет, тағы да 100 рет айттым, ол қысын. Қош, сау болыңыздар.